Бірге мен Нұркүзет. Достар, қалайсыздар? Бүгін түрмеден қалай қашамыз екінші бөлім жалғастыратын боламыз, достар. Алдында осы 10-ға дейін өткен болатынбыз, бүгін тағы да 10-нан асатын боламыз, достар. Құдай қаласа, ал кеттік, достар, кеттік. Вот это поворот дейді. Ал достар, енді лифт ашып көрейік. Управление сәл үйрене салмай жатырмын, ура. Бұны білемін. Қазір лифт жан-жағы құлап кететін болады, ал біз аны тез-тез кілтті алуымыз керек, достар. Алып кеттік, достар. Так, кеттік. Мынаған шығып аламыз. Аха, мынаған шықтық, мынаған шығамыз. Енді мына рычагқа барамыз. Түсінбесеңіздер, бірінші бөлім көріңіздер, бірінші бөлім түсінікті. Секір! Хорош! Осы алдында қиын болып еді, достар, білесіздер ма? Осы бірінші бөлімде біз онан өте алмай кеткен боламыз. Не перепутай дейді. Бірінші мынаны алу керек бізге. Түсіндім. Бұл жерде бізге мынаны, ана құлыптың ағаштың түсіне орай кілттерді бірінші алуымыз керекпіз. Бірінші бізге андай бордовый дей ма, сондай түс қой, в общем. Қазақтар бұны қызыл дей береді. Аха, қазір аламыз. Мынаны апару керек, достар. Мынаны апару керек. Бұны кезінде ойнағам, кейбір заданиялар есімде. Енді жасылды апару керек. Ей, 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 ей. Давай, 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 давай. Хорош. Ай, хорош. Әдемі өтіп жатырық, достар. Уже он екінші стадия. Қайтадан реклама. Достар, так, бізге келесі задание, он үшінші задание бізге қызылға бар дейді. Қызылға тұрамыз. Түсіндім, көрдіңіздер ме? Темір тікенектер пайда болады. Жасылға бар дейді. Аха, жасылда тұр. Хоп. Көрдіңіздер ме? Изи. Көкке бар дейді. Көк ұзақ қой. Ура, жеттік. Опа. Изи, достар. Оранжевый. Оранжевыйда тұрық. Так, тек қана алға, достар. Бізге до конца бару керек. Осыны ұту керек бізге. Сары. Бол, бол, бол. Хорош, жеттік. Хоп. Ха-ха. Воу, достар, ұттық. Жынды! Ұтқан кезде не қылдым мен? Өзім бүлдіріп қойдым, достар. Кешіріңіздер. В общем, достар, жаңа жерден монтаж жасадым. Яғни, міне ұттық, достар, алып кеттік. Бағана жерде енді ішім ашып кетті, және мен оны ойлап, ойнап, ойнап тастадым. Как улитка дейді. Ұлу сияқты қозғал дейді, в общем, ұлу сияқты дейді, көрдіңіздер ме? Кеттік, достар, онда бұл изи бізге. Изи. Хоп. Абайла. Хоп. Хоппа. Ей, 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 ей. Асығуға болмайды, асығуға болмайды. Хорош. Асығуға болмайды. Давай, енді күтеміз лифтті. О! Опа, алдым. Кет, достар, изи. Босай тез-тез. Жынды боға мінбе. Ал, он төртінші заданияға кеттік. Градиент дейді. Не істеу керек бұл жерде? Бүкіл кілтті алу керек па? Бірінші көк түсті да, оны көк түсті алып көрейік онда. Мен ойлаған ойым дұрыс па көрейік. Неге? Кәм бір кілт алайыншы, не болады? Бүкілін алу керек па сонда? Түсінбедім. Мынаны қалай аламын? О, алдым. Мен, по-моему, бүкіл кілтті алу керек деп ойлаймын, өз ойым сондай. Ей! Сабыр, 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 сабыр. Так, кеттік, достар. Мен бұны неге, бұны не үшін, не үшін істетіп жатқанымды білмеймін. Не деп кеттім? Нем, нем, нем деп. Так. Секір, хорош. Аха, енді мынаған. А, үлгерші. Үлгере алмайды екенмін. Так, секіреміз. Давай, тез, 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 тез. Так, мына сары кілтті аламыз. О. Енді көк кілтті аламыз. Неге алмадың? Неге мен оған тиіп кете беремін? Неге бұл ойынды бастадым мен? Ұтам мен оны, бар ғой. Ойын кесті, мына қиындарын алып алайыншы, достар, бірінші. Бірінші мына осы көкті алуға тырысуым керекпін мен ше. Ай, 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 ай. Ай, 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 ай. А, не, қорқып жатырмын, достар, өліп қаламын ба деп. Давай, жетси. Хорош, алды. Өлме, өлме, өлме. Өлмеу керек бізге, өлмеу керек. Енді мұқият істеу керек, мұқият. А, жоқ, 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 жете алмаймын, нормально, нормально. Аха. Достар, бағана бір шаруам болып қалды. Ал кеттік, достар, бұл ойын видеомызды жалғастырайық, достар. Так, кеттік, ана кілтті алайық. Ал бағана біз бүкіл кілтті алған болатынбыз. Аха. О, мынандай екен, мынаны апару керек. Жынды, уф. Е, изи, достар. Қателеспесем, екі жүз бір нәрсе, не, о. Достар, бағанан жерде опять реклама болып қалды. Ұнамайды маған рекламалар вообще. Жаман ерімнен атады. Бұл жерде түсінген сияқтымын, коробкаларды өз түсіне апару керек сияқты, достар. Жемек, онда кеттік, достар. Так, мына қызылы жылжытамыз. Так, абайлау керек, абайлау керек. Так, ана жаққа жылжытамыз енді. Хорош. Тұра бер осы жерде. Так, енді көкті жылжытамыз. Аха, жүр, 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 давай, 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 давай. Хорош. Опа, хорош, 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 достар, изи. Он алтыға кеттік. Мынау не? Не қып? Мен қалай өтемін сонда? О, қолыммен баса салбам, жоқ болып кетті. Изи, достар. Әдемі кетіп жатыр, әдемі, әдемі. Четко кетіп жатыр, сор, керемет. Тамаша кетіп жатыр, достар. Кәне, қайсыншы заданиеға келдік? Странные весы. Қандай странный? Мен дым түсінбедім. Е, достар, түсіндім. Бұл әрине оп-оңай. Ура, изи, достар, қайтадан бізге изи. Мен басым қатты жасап кетті соңғы кездері. Опять. Достар, қайтадан рекламалар мені ерін ойнатты, бірақ олар мені тоқтата алмайды. Так, здоровенный бір нәрсе дейді. Мынаны қалай қимылдатамын? Басқан сайын кішірейе ма? Давай, кішірейтеміз онда. Так, тез-тез бол, тез-тез бол. Тез, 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 тез. Енді жылжытамыз ба бұны? Жоқ, жылжыта алмаймыз. Енді жылжытамыз. А, түсіндім. Ой, тез-тез болшы, секеңдей бермей, ойнақтай бермей. Ишак. Қодық мал. Помощник. А. Так, в общем, достар, мына жерде кішкентай адам бізге, ал біз өзіміздің кейпімізді қаштыруымыз керекпіз. Давай, кеттік. Бұл біздің көмекшіміз ғой, типа. Давай, давай, давай. Ана стрелкадағы көмекші ғой, білесіздер ме? Сол шығып кеткен ғой, короче. Не прочитаешь, ровно, все равно не прочитаешь дейді. Бәрібір оқымайсың дейді. Неге оқымаймын? Оқимын. Так, не болып кеткен достар бұл жерде? Түсіндім, түсіндім, түсіндім. Изи ғой бұл. Мен үшін изи. По-любому бір нәрсе болып кеткен ана жер. Смело түсініп алдым достар. Ура! Изи достар, изи. Басым мен қатты бар ғой, мен Эйнштейн сияқтымын бар ғой. Достар, мен мобильный интернетімді өшіріп қойдым, себебі менің нервыма тиді олар. Түсіндім достар, мына кнопкалармен ана кілтке қарай жол жасау керек. Так, онда біз мынаны керісінше қоямыз ғой бәрін. Аха. Ей. Аха. Так, мынау дұрыс тұрған жоқ. Вот. Енді мынаны ең төменіне түсіреміз. Вот. Дұрыс қойдым ба? Кән көрейік енді. Дұрыс жол жасадым ба екен? Мынаны сәл көтеру керек. Сәл көтеру керек дедім мен. Болды, жетеді. Енді өзім қалай барамын? Білмейтін шығармын да. Мен точно білемін, айттым ғой. Во. Кеттік достар. Давай жет. Неге? Мынаны сәл көтеру керек. Бүйтіп тұрып төменге түсіріп жіберу керек. Хорош. Жоқ, олай емес. Көтеріп төменге түсіріп жіберу керек. Хорош. Енді мұқият бару керек бізге. Жетсе, болды, болды, енді точно. Жетші. Неге, достар? Дұрыстап қояйықшы. Мына жерден секіре саламыз. Мына былайынан қоя саламыз. Достар, достар, абайла. Ей, абайла, бауырым. Опа. Менің басым Уа! Достар, жаңағыдай қоя салу керек бізге. Өйткені менің басым істейді. Болды, осы жетеді, жетеді ғой, неге? Аха, мынаны төмен түсіреміз енді. Болды, жетеді осы. Сәл ғана. Жетпей қалды. Так, бізге мынаны жоғары көтеріп өйсту керек. Сәл ғана. Хорош, жетті, хорош, менің басым Эйнштейн. Так, выход дейді. Выход деген сөз құрастырамыз, достар, онда кеттік. Мен чё-то тез түсініп кеттім. Жиырма екінші заданияға келіп, біз әдемі кетіп жатырық. Бірінші В. В ғана. В жоқ қой. Ағылшынша ма не? Ол қалай болатын еді ағылшынша? Тыны алдым. О, мен С-те өліп қаласың. Айдаласың. М-де өліп қаласың. Мынада өліп қаласың. Айдаласың. Еше. Үйде өлесің, пақыр. Жоқ. Енді қыналамыз, болды. Болды, бәрі шешіледі. Неге өліп қалдым? Тупой. Достар, осы жерден заданияны аяқтайық. Достар, келесі бөлім күтіңіздер. Келесі бөлімде бұдан да қызық болады деп ойлаймын. Сау болыңыздар, достар. Сіздермен бірге болған Нұр Кз.